Елімізде соңғы 8 айдың ішінде 11700 интернет алаяқтық ісі тіркеліп, халық 21 миллиард теңгесінен алаяқтарға беріп жерген. Олардың тұрғындарға етене жақындауына цифрлық даму, яғни жасанды интеллектіні пайдалану үлкен мүмкіндік беріп отыр. Жүргізілген жұмыстар нәтижесінде 2 миллионға жуық шетелдік алаяқ номерлері бұғатталып, 58 миллион қоңыраудың ізін кескен. Десе де амалын тауып, халықтың сан соқтырып жатқан алаяқтар саны азаяр емес. Бүгінде WhatsApp мессенджер арқылы сілтеме жіберіп, банк картасын қаржы шешіп алу белең алып тұр. Бүгін парламент сенатының отырысында депутат Әсем Рахметова үкіметке интернет алаяқтық үшін жазаны қатаңдатуды ұсынды. Бірінші, әлеуметтік желілер мен бақтың әлеуетін барынша пайдалану, алаяқтықтың жаңа схемаларын және олардан қалай қорғану керектігін көрсететін бейнероликтер мен подкасттар жасау. Екінші, әр аймақтағы белгілі адамдарды, блогерлерді, журналистерді, қоғам белсенділерін алаяқтық қаупі және интернеттегі сақтық қажеттілігі туралы ақпарат тарату үшін пайдалана отырып, нақты түсіндіру жұмыстарын ұйымдастыру. Үшінші, алаяқтық қоңыраулар мен хабарламаларды бұғаттау үшін антифрод жүйелерін енгізу аясын кеңейту, осы жүйелерге қосылатын байланыс операторларының санын көбейту. Төртінші, интернет алаяқтыққа әсіресе терең фейктер жалған аккаунттар құру немесе фишингтік шабуылдар жасау сияқты жоғары технологияларды қолдану арқылы халықты алдағандарға жазаны қатайтуға қатысты заңнама бойынша ұсыныстар енгізу.